Так, тағы да мынау көріп тұрғанымыз біздің қазіргі замандағы карта. Оның ішіндегі мынау Қазақстан, Ресей, Монголия, Қытай. Ал енді қазір біз екінші картаға көшейік. Ол картада осыдан 800 жыл бұрын осы территорияда қандай мемлекеттер болды, ол қалай аталды, солардың қалай жазылғанын, қалай аталғанын, қандай шекаралары бар екен, соларды көрейік. Екінші картаға ауысамыз. Мынау карта, бұл алынған 1994 жылы Британия энциклопедиясынан. Мұнда көрсетілген Қыпшақ қағанаты, міне, көріп тұрсыздар, 1237 жыл мен 1502 жылдың арасындағы Қыпшақ қағанаты. Мұның астаналары Сарай-Бату 1294 мен 1341 жылы, Сарай-Берке 1341 жылы мен 1502 жылы. Ал мұнарада жазылған Қыпшақтың даласы, Дешті Қыпшақ деген сөз, Қыпшақтың даласы. Мұнарада Москва, орыс ұлысы дейді, жоғары жақта Новгород, бұлардың бәрі де орыстардың князьдіктері. Мына жақта Польша, Литва, мұнарада Венгрия. Енді мұна бір сіздерге айтатын нәрсе, мұна қызылмен көрсетілген территория, міне территория. Мұнда Қазақстанның территориясы жатыр қазіргі, Сібір, орыстың территориясы, оның ішінде көріп тұрсыздар, Москва, Киев, барлығы Қыпшақ қағанатына кіріп тұр. Көріп тұрсыздар ма міне? Мұна міне Киев, мұна міне Москва, Новгород, Псков, тағы басқалар. Венгрия жартысы кіріп тұр, шығыс бөлігі. Сол сияқты Ресейдің көп территориясы кірген, оның үшінде жаңа айтып кетейін, Москва, ірі қалалары Киев, Владимир, Суздаль, Новгород. Бұл карталар осы біздің заманымыз, қазіргі осы уақыттан 800 жыл бұрын мынау территориялар қандай мемлекеттер болды, олардың қандай шекаралары болды, соны көрсетіп тұр. Тағы айтатын, 1994 жылы Великий Британияның энциклопедиясына алынған карталар. Міне, тағы да мынау картада айтатын нәрсе, міне, мұнда арал, теңізі көрсетілген, мынау Хорезмшах, Ургенш қаласы көрсетілген, Самарқанд көрсетілген. Ну, біздің Қазақстанның Жетісу маңы, міне, мынарада мынау Балқаш жатыр, мынау Ыстықкөл.